саламатсыздарма құрметті студенттер. Бүгін біздің дәрістің тақырыбы тасымалдау құбылысы. Сабақ жоспары. Молекулалардың соқтығысуының орташа саны және еркін жүру жолының орташа ұзындығы. Жылу өткізгіштік ішкі екеуліс, диффузия, тасымалдау құбылыстарының молекула кинетикалық теориясы. Тасымалдау коэффициенттері. Жүйенің тепе-теңдікке бұзылғанда жүретін құбылыстарды зерттейтін ғылым физикалық кинетика деп аталады. Тепе-теңдікке бұзылғанда газдарда жылудың немесе қозғалыс мөлшерінің ағыны пайда болады. Сондықтан осындай құбылыстарды тасымалдау құбылыстары деп атайды. Енді біз тасымалдау құбылыстарын бастамас бұрын бізге қажетті негізгі параметрлерді қарастырайық. Бұл молекуланың эффективті диаметрі. Молекуланың эффективті диаметрі молекулалардың жақындай алатын минимал қашықтығы. Яғни, экрандағы суретте көріп отырғандай, екі молекула түйіскен кездегі олардың центрлерінің ара қашықтығын эффективті диаметр деп атайды. Және осы эффективті диаметрді радиус ретінде алып шеңбер сызатын болсақ, онда бұл шеңбердің ауданы эффективті қима деп аталады. Ал дөңгелектің ауданы ол πd квадратқа тең болады. Негізі дөңгелектің ауданы πr квадрат, бірақ біз радиус ретінде d эффективті диаметрді аламыз. Яғни экранда көрсетілгенде сигма пиді квадрат бұл молекуланың эффективті қимасы деп аталады. Енді келесі біз қарастыратын шама бұл молекулалардың орташа еркін жол ұзындығы, немесе оны еркін жүру жолының орташа ұзындығы деп те атайды. Және лямбда әрпімен белгіленеді. Бұл лямбданың мағынасы. Молекулалар өз қозғалысы кезінде келесі бір молекулалармен соқтығысуға ұшырайды. Яғни молекула алғашқы жүрген жолы келесі соқтығысуға дейінгі жүрген жолын лямбда бір деп белгілейтін болса, одан кейінгі жүрген келесі молекуламен соқтығысқанша жүрген жолын лямбда екі, әрі қарай дәл осылай молекулалар n соқтығысудан тұрады деп есептейтін болса, онда еркін жүру жолының орташа ұзындығы дегеніміз осы ұзындықтарды қосып, соқтығысудың санына бөлгенге тең шаманы айтады. Ал z бұл соқтығысу саны. Орташа соқтығысу саны дегеніміз бірлік уақыт ішіндегі молекулалардың қанша рет соқтығысатындығын көрсететін шаманы айтады. Сонымен қатар z бізде v орташа бөлінген лямбда орташаға тең болады. Бұл жердегі V орташа, орташа арифметикалық жылдамдық. Ол туралы біз алдыңғы сабақтарда өткенбіз. Ал лямбда орташа, бұл орташа еркін жүру жолының ұзындығы. Осы теңдіктен орташа еркін жүру жолының ұзындығын табатын болса, ол V орташаның Z орташаға қатынасына тең болады. Енді бұдан кейін Z орташаны анықтау үшін біз мынандай үш молекула өлшемінде болатын түтікшені қарастырайық. Осы түтікшеден қозғалған молекулалар, яғни эффективті диаметр молекуланың d болатын болса, түтікшеміздің ішінде молекулалар қозғалады деп есептейміз. Орташа арифметикалық жылдамдықпен. Осы қозғалыс кезінде олар бірнеше соқтығысуға ұшырайды. Яғни бұл соқтығысу молекуланың концентрациясына тәуелді болады. Яғни, көлем мен концентрацияның көбейтіндісі Z орташа соқтығысу санына тең деп аламыз. Ал бізде цилиндрдің көлемі πd квадрат V орташаның көбейтіндісіне тең болады. Олай болса, орнына қоятын болса, бізде және оған түзетулер енгізетін болсақ Z, түбірасында 2 πd квадрат n v
орташаға тең болады. Енді бұл теңдіктен біз орташа еркін жүру жолының ұзындығын анықтайтын болсақ, яғни z-тің орнына оның мәнін қоямыз. Теңдіктегі олай болса, орташа арифметикалық жылдамдықтар қысқарып, еркін жүру жолының орташа ұзындығы келесі теңдеумен анықталады. Яғни 1 бөлінген түп расында 2, πd квадрат n-ге тең болады. Кейбір жағдайларда πd квадратты сигмамен белгілеп кетеді. Мұндағы n деп отырғанымыз молекулалардың шоғыры немесе концентрациясы. Енді орташа еркін жүру жолы температура тұрақты болған кезде n2-нің n1-ге қатынасы p2-нің p1-ге қатынасына тең болады. Олай болса, орташа еркін жүру жолының ұзындығы 1 бөлінген концентрацияға, немесе егер n-нің орнына p бөлінген қатыны қоятын болса, онда қысымның кері мәніне тәуелді болады. Енді тасымалдау құбылыстарын қарастырайық. Тасымалдау құбылыстарының үш түрі кездеседі. Бұл диффузия, жылу өткізгіштік және ішкі үйкеліс. Жылу өткізгіштік құбылысы ортаның әртүрлі нүктелерінің температуралары әртүрлі болғанда жүреді. Және оның температурасы үлкен бөлігінен кіші бөлігіне жылу тасымалданады. Ал енді диффузия дегеніміз не? Диффузия деп әртүрлі қоспалардың молекулаларының жылу қозғалысының нәтижесінде өздігінен бір-бірімен араласып орналасуын айтамыз. Диффузия кезінде газдың бір көлемінен екінші көлеміне зат тасымалданады. Диффузия құбылысы кезінде заттың бір көлемінен екінші көлеміне, яғни зат тасымалданады деп айтып кеттік. Экрандағы суретте көрсетілгендей тәжірибе жасайтын болсақ, яғни стакандағы салқын суға, жылы суға және ыстық суға марганцовка ерітіндісін тамызамыз. Және олардың белгілі бір уақыт ішіндегі судағы еру құбылысын тексереміз. Салқын суда ол өте жай баяу жүретіндігі көрініп тұр. Жылы суда одан кішкене көбірек пайда болды араласу, ал ыстық суда өте тез ерітінді араласып кетті. Яғни бұл не деген сөз? Диффузия ол температураға тәуелді дегенді білдіреді. Енді фик тағайындаған заң бойынша диффузия кезінде белгілі бірінші көлемнен екінші көлемге n молекулалар тасымалданады. Олай болса, тасымалданатын молекулалар dn минус d dn odz дельта s-тің көбейтіндісіне тең болады. Оның барлығы бірлік уақытта жүреді. Егер уақыт бізде бірден өзгеше болатын болса, уақыттың мәні онда дельтаны көбейтуге болатын. Сонымен қатар dm молекула тасымалданады деген сөз dm масса тасымалданады дегенді білдіреді. Олай болса, тасымалданатын dm масса ол минус d d ро dz дельта s-ке тең болады. Бұл жердегі d ро-ның dz-ке қатынасы тығыздық градиенті деп аталады. Тығыздық градиенті деп белгілі бір бағытта тығыздықтың өзгеру шапшаңдығын айтады. Диффузия құбылысын жалпы сипаттайтын заңды швейцар физигі Фик ашты. Сондықтан бұл заң Фик заңы деп аталады. Диффузия коэффициентінің мөлшем бірлігі 1 бөлінген метр квадрат бөлінген секунд. Енді диффузия ары қарай бұл жердегі ро деген масса мен n концентрацияның көбейтіндісі ретінде қарастырамыз. Ал d деп отырғанымыз бұл диффузия коэффициенті.
ол 3-тен 1 V орташа, лямбда орташаға тең болады. Сонымен қатар диффузия коэффициенті концентрациясы немесе тығыздығы аз ортадан, тығыздығы көп ортаға қарай тығыздығы көп ортадан молекулалар тығыздығы аз ортаға қарай өтетіндігі белгілі. Яғни бұл тепе-теңдікті болуға сипаттайтынын көрсетеді. Келесі біз қарастыратын құбылыс бұл сұйық ішкі үйкеліс немесе тұтқырлық. Ішкі үйкеліс кезінде газдың бір қабатынан екінші қабатына импульс тасымалданады. Диффузия кезінде масса, жылу өткізу кезінде энергия, ал ішкі үйкеліс кезінде импульс тасымалданады. Сондықтан бұл құбылыстар тасымалдау құбылыстары деп атайды. Енді сұйық немесе газ қабаттары бір-біріне қатысты қозғалған жағдайда олардың арасында үйкеліс күші пайда болады. Бұл құбылыс ішкі үйкеліс құбылысы деп аталады. Ішкі үйкеліс кезінде газдың бір қабатынан екінші қабатына жаңа айтып кеткендей импульс тасымалданады. Бұл алғаш ішкі үйкеліс құбылысын сипаттайтын заңды ағылшын ғалымы Ньютон ашты. Сондықтан бұл заң ішкі үйкеліс құбылысы үшін Ньютон заңы деп аталады. Яғни тасымалданатын импульсті анықтау үшін бізде келесі теңдікпен өрнектеуге болады. Яғни F тең минус эта dv по dz көбейтілген дельта s. Бұл да бірлік уақытта жүреді. Бұл жердегі dv по dx деп отырғанымыз бұл жылдамдық градиенті. Ал эта бұл тұтқырлық немесе ішкі үйкеліс коэффициенті деп аталады. Және ол 3-тен 1 ро в лямбдаға тең болады. Ро мен ро жылдамдық пен лямбданың орташа мәндері. Ал S қалғаны түсінікті. Келесі құбылыс бұл жылу өткізгішті. Жылу өткізгішті құбылысы ортаның әртүрлі нүктелерінің температуралары әртүрлі болғанда жүреді. Және ортаның температурасы үлкен бөлігіне, кіші бөлігіне жылу тасымалданады. Жылу ағыны дегеніміз белгілі бір беттен бірлік уақытта тасымалданатын жылу мөлшері болып табылады. Газдарда жылу берілу конвекция, жылу өткізгішті, жылулық сәуле беру арқылы болады. Газдардың жылу өткізгіштігі газ молекулаларының жылулық қозғалысына байланысты жүреді. Жылдамдығы жоғары молекулалардың жылдамдығы төмен молекулалармен үздіксіз араласуы нәтижесінде газдың бір қабатынан екінші қабатына температурасы төмен қабатына, яғни жылу тасымалданады. Яғни жылу өткізгіштік кезінде заттың бір көлемінен екінші көлеміне энергия тасымалданады. Бұл тасымалданатын энергия бізде dQ минус капа dt по dx dS-ке тең болады. Бұл жердегі dt по dx деп отырғанымыз температураның градиенті деп аталады. Жалпы жылу өткізгіштік заңын Фурье заңы деп атайды, өйткені француз ғалымы бұл құбылысты алғаш Фурье ашты. Яғни жылу өткізгіштік құбылысы кезінде S аудан арқылы бірлік уақытта тасымалданатын жылу мөлшері температура градиентіне тура пропорционал. Сонымен қатар бұл жердегі капа жылу өткізгіштік коэффициенті деп аталады, және ол 3-тен 1 V орташа лямбда ро сыбыға тең болады. Жылудың өлшем бірлігі джоуль бөлінген секунд болатын болса, ал капаның өлшем бірлігі ватт бөлінген метр келвинге тең болады. Енді жылу өткізгіштік коэффициенттері арасындағы байланысты қарастыратын болса, тұтқырлық коэффициенті эта ро-дға тең болады, ал капа св эта немесе д ро-св-ға тең болады. Яғни бұл екі теңдік жылу тасымалдау коэффициенттері арасындағы байланысты көрсетеді. Осымен бүгінгі дәрісімізді тамамдаймыз.
Енді бекіту сұрақтарына келетін болсақ, бірінші сұрақ молекулалардың еркін жүру жолы дегеніміз не? Екінші сұрақ тасымалдау түрлерін атаңыз. Үшінші сұрақ Ньютонның тұтқыр үйкеліс саны мен үйкеліс коэффициентінің формуласын жазыңыз. Төртінші сұрақ Фурье заңы мен диффузия коэффициентінің формуласын жазыңыз. Бесінші сұрақ Фиг заңы мен жылу өткізгіштік коэффициентінің формуласын жазыңыз. Осымен бүгінгі дәрісімізді аяқтаймыз. Назар аударғандарыңызға рахмет.